Қайырлы күн, құрметті білім алушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ре минор гаммасы. Жалпы қазір көріп отқандарымыз ре минор гаммасының үш түрінің жазылуы. Бірінші натуралды күйінде, яғни таза. Екіншісі мелодиялық минор түрінде, өздеріңіз білгенде дей, алтыншы, жетінші басқыштар жарты тонға жоғары қарай бар жатқанда көтеріледі, қайтып келе жатқан жолда өз жарты тон қайтадан төмендетіліп, таза табиғи түрінде ойналады. Ал гармониялық түрінде үшінші, жетінші басқыш жоғары қарай бара жатқанда да, қайтып келе жатқанда да жарты тон жоғары ойналады. Минор гаммасының, ре минор гаммасының натуралды, мелодиялық, гармониялық түрінің жазылу түрі. Енді ары қарай сабақ барысында осы минор гаммасының үш түрін ары қарай инструментпен ойнап көрсетемін. Енді осы ре минор гаммасының натуралды түрін оң қолмен ойнап көрсетемін. Саусақ реттілігіне назар аударыңыздар. Натуралды түрінде сол қолда ойналу барысы. Жоғары көтеріліп ойналады. Яғни бізде ре минор гаммасында жетінші басқыш бұл до нотасы, яғни до диез ойналады. Оң қолда ойналу барысы. Өзінің саусақ реттілігіне ойнап кете береміз.
тура кейін айтқанда дәл солай саусақ реттілігі. Бесінші саусақпен кейін қайтамыз. До дезге төртінші саусақ, си бемольға үшінші саусақ, екі, үш, төрт, үш, реге қайтадан бесті алып келеміз. Ары қарай жалғастыру үшін. До дез, си бемоль, ля, соль, фа, ми, ре. Енді ре минор гаммасының гармониялық түрі сол қолда ойналған кезде бізде до диез нотасы қосымша, яғни көмекші қатардан алынады. Ол бізде негізгі қатардағы ля нотасының жанында орналасқан. Сол қолда ойналу түрі. Жоғары қарай бар жатқан кезде шарты тонға жоғары көтеріліп, кейін қайтуда таза, натуралды түрінде ойналады. Он қолын ойнап көрсетейін. Ре, ми, фа, соль, ля. Енді си бемоль, си бемоль, добыз, до диез, ре. Екінші октавада жалғастырамыз. Дәл осылай. Табиғи түрінде ре, до, си бемоль, ля, соль, фа, ми, ре, до, си бемоль, ля, соль, фа, ми, ре. Мінекі оң қолда ойналғанда саусақ реттілігі ешқандай өзгеріссіз ойналады. Енді осы ре минор гаммасының мелодиялық түрінің сол қолда ойналу түрін ойнап көрсетемін, назар аударыңызды. Жоғарыда айтылып өткендегідей, 6-7 басқыш жоғарыға бара жатқан кезде жарты тонға жоғары көтеріліп ойналады дедік. Қайтатын кезде жарты тон қайтадан төмен түсіп, натуралды минор түрінде ойналады. Ойналу барысына назар аударыңызды. Яғни си бемольміз си бекар болады, до нотасы до диез болады. Си бекар нотасы сольдің жанында, до диез нотасы көмек шатарда ля нотасының шаңында. Сол қолда ойналу түрі. Yeah.
Мінекі балалар, бүгінгі сабақ барысында біз ре минор гаммасының гармониялық, натуралды, мелодиялық үш түрімен ойналу барысымен таныс болдық. Сіздерге үйге берілетін тапсырма осы ре минор гаммасының үш түрін ойнап, жеке-жеке маған видеомен салып жібересіздер. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар.